Ассалаумағалейкум, ағайындар, бауырлар, ханымдар мен мырзалар. Мына менің есімім Өтепберген Аманқос. Яғни қазіргі таңда бірінші топ мүгедекпін. Мына ХПН бесінші стадия деген аурумен 4 жыл бойы ауырып келемін. Сонан екі почкам отказ беріп, осы гемодиализ деген аппаратын алып келемін. Сонда 2018 жылы октябрь айында түсемін. Содан жүріп келіп ауырып, гемодиализден күнбеген ауырып, в общем, кіші дәрет шықпайды, давление көтеріледі, 180, 190-ға дейін барып жүрдім. Қазіргі уақытта осы Marine Hills Group-тің мынандай өнімдерін алдым. Мына алмастан бұрын өзімнің выпискамды мына іштегі Marine Hills Group-тің врачтарына көрсетіп, сол осы өнімді маған берді. А мен В-ны берген жоқ, бірінші Вастера мен Витамарин В-ны берді. Осыны ішкенде басында ай жарым іштім. Ішіп жатырғанда осы бір екі аптаның ішінде приступ берді. Белден төмен приступ беріп, белден төмен терлеп, қызып, бір 45 минуттай ма, даже сағаттай ұстады приступ. Бірақ ішім сезіп отырғанын білдім, осының белімді қол, бөтегемді қозғаған болатын болар деп ойладым, сөйтіп қозғап отқан болар деп. Осы компанияға келгенге еш өкінбеймін, өкінбейтін болдым. Себебі мына өнімдердің өзі маған результат көрсетті, жақсы результат көрсетті. Бұрын гемодиализге 5 кило, 5 кило, 5 кило жарым, 6 кило алып баратынмын. Кіші дәрет шықпайды. Осыны ішкеннен бері бастап, екінші, мына бірінші екі өнімді ішкеннен кейін бастап приступ соқты. Соққаннан кейін мына екеуі ішкеннен кейін давлением төмен түсіп, Зостера мен каротин ішкеннен кейін почкам аптасына, мына күнге 3 рет кіші дәретке баратын болдым. Қазір бір рет шыққан дәретімнен 200, 300, 400 граммнан жоғары дәрет шығатын болды. Өткен 2 күн демалғанның өзінде, гемодиализден 2 күн демалғанның өзінде 2,8, 2,5 алып баратын болдым. Ал күнге кило 800 сондай алып баратын болдым. Бұл енді жақсы көрсеткіш, енді